Бәріне сәлем, дәмі тандыр самсаға өте ұқсас, қатпарлы самса дайындаймыз. Ең алдымен қамырын илейміз. Ол үшін бөлме температурасында тұрған суға тұзымызды қосып, араластырып, ерітіп аламыз. Бөлме температурасында тұрған жұмсақ сары майды онымен қосып, араластырып аламыз. Бір жұмыртқамызды қосамыз, араластырамыз және суымызды аз-аздан қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды жақсылап илеп, үйуі қануы үшін кемінде 15-20 минутқа қалдырамыз. Ал одан кейін жаямыз, қамырымыз холодильниктен шықты. Енді жұқа етіп жайып шығамыз. Қаншалықты жұқа болса, қатпарымыз соншалықты әдемі қытырлақ болып шығады. Енді сары майымызды ерітіп алып, қамырымыздың барлық бетіне жағып шығамыз. Сары майымызды бір тегіс етіп жағып шыққан соң, қамырды бір шетінен бастап рулет етіп ораймыз. Және целлофанға салып, холодильникке немесе морозильникке 20-30 минутқа қалдырамыз. Ал оған дейін біз салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге тартылған ет, құйрық май, қойдың қара бұрыш, зира және тұз. Менде етім тұздалған, сондықтан тұзды қосқан жоқпын. Және де пияз бізде фарштан 2 есе көп болуы қажет. Жақсылап араластырып аламыз. Қамырымызда дайын боп қалды. Енді домалақтарға бөліп аламыз. Және де жайып шығамыз барлығын. Өзіңіздің қалаған формада түйуге болады. Мен осындай домалақ формасында жасадым. Үш бұрыш немесе басқашада түйуге болады самсаны. Енді жұмыртқаның сарысына су араластырып, самсаның бетіне жағамыз. Және кунжут немесе осындай тімін сеуіп шығамыз. Және 180 градуста дайын болғанша шамамен 30-35 минутқа пешке асты-үсті қосылған режиммен пісіріп аламыз. Самсамыз міне дайын болды. Өте керемет боп шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және құйрық май қосуды ұмытпаңыздар.